Сәлем достар, эфирде ревью бағдарламасы. Бүгінгі шығарылымнан көретіндеріміз. Елордалықтар Қазақхандығының 550 жылдығына арналған 3 күндік мерекені бастап кетті. Анджелина Джолидің ішін қызғаныштың қызыл еті тырдап барады. Отандық сәнгердің туындысына Бейонсенің аңсары ауыпты. Не бел кетеді, не белбеу кетеді. Бейбіт Назаров чемпиондық атағын қорғамақ. Қызықтың көкесі алда. Нью-Йорк сән апталығы дау-дамайдан басталды. Қазақ жұртының тәуелсіздік мерекесімен пара-пар Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған салтанатты мерейтойдың Астанада бүгін тұсауы кесілді. 13-ші қыркүйекке дейін ұласатын ұлы той Сарыарқа төсінде қызу басталып кетсе, оңтүстік Астанада қалыпты тіршілік. Той бюджет қоржыны Алатау бөктеріне жетпей қалған сыңайлы. Бүгін елордамыз салтанатын жарастырып, Қазақ хандығының 550 жылдығы жалпы халықтық мерекені атап өтіп жатқанда, оңтүстік Астана өгей баладай той сыбағасынан құры қалды. Ерке Астанада айтулы шара туын тікенде қалыпты режимдегі Алматы той жаңалықтарынан бақ құралдары арқылы құлағдар болды. Астанаға артынып кеткен өнер жұлдыздары 3 күн болар ұлы тойдан сарқыт әкелер деп үміттенеміз. Алматыда қалып қойған өнер иелерінен бұл мерекеден қаншалықты хабардар екенін білдік. Дәл бүгін радиодан естідім. Қазақ хандығының 550 жылдығы. Шындайсы білмеймін. Хандығымыздың жаңа 1000 жылдығын тойлатайық. Тәуелсіздігімізді тойлатайық. Ең бастысы осы жақсы күндеріміз, ғажап күндеріміз, шуақты күндеріміз көп болсын. Тек қана ауыз біршілік, тек қана амандық тілейміз. Мына өсіп келе жатқан ұрпағымыз аман болып, қазақ ата-бабамызға 1001 алғысымыз шексіз. Барлықтарыңызды шын жүректен осы біздің 550 жылдық Қазақ хандығын құттықтаймыз. Қазақтар тек қана Астанада тұрмайды. Біздің Алматыдан ақ тойланбайды. Мен өзім сондай кішкене өкпім бар. Тойдың боларынан боладысы қызық. Алматы көшелерінен Қазақ хандығының 550 жылдығы туралы насихаттайтын баннерлерді мүлде байқамайсыз. Есесіне қала күніне дайындық қызу бізде. Ал Астана 3 күнге жоспар құрып, ақ түйенің қарны ақтарылғанша тойламақ. Алматылықтар арқадағы дүрмейік туралы бейхабар сияқты. Оны білмен. Білмейді екен шын бетсем. Білмейсің, білмейсің. Ой, даже білмеймін. Қазақ хандығының жылы 500. Ай, 550. Ортақ мақсат, ортақ мүдде, ортақ мереке. Бабалардың арманы, алтын мирасы болған Қазақ хандығының 550 жылдығы құтты болсын. Серік Ноянбайұлы, Дәулет Атабаев, ревью жаңалықтары. Күш атасын танымайды. Қазнетті дүрліктірген Әмір Махмет Қазақ хандығының 550 жылдық тойын арнап, кеудені жерден көте жаттығын 550 рет жасап, ел рекордын жаңартты. Батыр баланың бұл ерлігіне тәнті болған Илья Ильин мен Серік Сәпиев өз құттықтауларын білдірді. Қажымұқандай қажырлы, жақсылықтай, жауырынды болуды армандайтын 9 жасар бүлдіршін көпшілікті біраз таңырқатты. Қарапайым жұртты ғана емес, зілтемірші Ильяны, шойын жұдырықты Серікті де мойындатты. 550 рет кеудесін жерден еркін көтерген Әмір Махмет рекордты Қазақ хандығының тойына арнайтынын айтты. Жас өспірімдер арасындағы әлемдік рекорд ресейлік 9 жасар Александр Харюнинге тиесілі. Ол 1 сағатта кеудені жерден 3000 мәрте көтерген. Біздің Әмір мүмкін Астанада өтетін Экспо 2017 көрмесіне де осындай сый жасап қалар. 9, 10, 550. Ерте тұратын елдің ырысы артық. Той қамымен қарбаласып жүрген ел ордалық жұртқа қала басшылығы тосын сый жасады. Олар жұмыс күнінің графигін өзгертіп, мектеп оқушыларына сабақ уақытын таңғы 7:40-та бастау туралы ұсыныс жасаған болатын. Әкімшілік пен депутаттардың сөзінше, бұл қаладағы кептеліс мәселесін шешпек. Тиісінше бастама ғаламторда талқыланып, үлкен сынға ұшырады. Астаналық билік өкілдерінің таңнан тұрып, кептелісті реттеуге әлдері келсе, Алматы тұрғындарына әзірден ерте тұрып үйренген абзал секілді. 16 функциясы бар да. Сауда сата білгендікі. Ғаламторда әмбебап құрылыс құралын майын тамызып жарнамалап тұрған алматылық жігіттің видеосы көп назарына ілікті. Шахар базарларының бірінде сауда жасайтын жігіттің ұсынған заты шынымен де көптің ықыласын аударуда. Азулы пиар мамандарын шаң қаптырып кететін азаматтың құралына бұл бейнероликтен кейін тапсырыс бергісі келгендер де күрт өсті. Ешкім түстеп танымайтын жанның аты жөнін білсеңіздер, арнамызға хабарласыңыздар. Серік Ноянбайұлы, ревью жаңалықтары. Дженнифер Энистон күйеуге шығып өз бақытын тапты. Енді отбасы мен отағасына тыныштық берер деген Анджелина Джолидің үміті мен сенімінің күл талқаны шықты. Таяуда Бреттің телефонына Энистоннан келген SMS хабарламаны көрген Энджи қызғаныштан жарылып кете жазапты.
Анджелина жұмыс барысымен хабарласуымға жеттеген сылтаумен күйеуінің телефонын қолына түсіріпті. Сол сәтте Дженнифер Энистоннан келген хабарламаны көзі шалып қалады. Дереу Брэд Питті сұрақтың астына алған актриса өзі опық жеп қалған көрінеді. Себебі Пит мырза бұрынғы жұбайы жай ғана үйлену тойының болатынын хабарлағанын айтып, Энджиден негізсіз қызғануды доғаруын талап еткен. Бұған қоса мұндай дау-дамайлар тоқтамайтын болса, айырылысудың да аулы алыс емес екенін нықтап айтыпты. Батыстықтар үшін үлгілі саналатын тағы бір жанұя Бекхэмдердің басына да қара бұлт үйірілгенге ұқсайды. Спортпен қош айтысқан соң айналысарға іс таппай жүрген Дэвид Майамидің бір футбол клубын сатып алып, оның менеджментін жүргізуді ұйғарыпты. Ол үшін отбасымен қоныс аудару керек екен. Отағасының бұл ой әрине Виктория ханымға мүлдем ұнамаған. Соның салдарынан біраз ыдыс аяқтары сылдырлаған Бекхэмдер бет көрсетпеуге дейін барған. Отанасы жарын қара басының қамынан басқа ештеңе ойламайды деп айыптап отыр. Бұл дау кімнің пайдасына шешілерін уақыт көрсете жатар. Енді ешқашан күйеуге шықпаймын. Бұл Дженнифер Лопестің шешімі. Актриса бұл сөзімен аузы күйгеннің үрлеп шерін астарлап жеткізгенге ұқсайды. Себебі соңғы кездері көңіл қосып жүрген жігіті Каспер Смарттың модель трансгендермен көзіне шөп салуы Джей Лоға оңай тимегенге ұқсайды. Ол өз өмірін өзге жанмен байлап қойғысы келмейтінін кесіп айтты. Кэти Холмс сүйіктісі Джейми Фокспен кездесу үшін түрлі қулық пен сұмдыққа барып жүр. Тіпті адам танымастай өзгеру үшін жасанды шаш, көзілдірік пен шляпа сынды аксессуарларды жиі қолданатын болып кеткен. Мұндай құрбандықтың бәрі де екеуінің ара қатынастарын сырт көзден жасыру үшін жасалатын болып шықты. Үш жылдан бері көңіл қосып жүрген актерлар жеке өмірлеріне ешкімнің араласпауын қалағанмен, оны іске асыру қолдарынан келер емес. Себебі құпияны ашқысы келетін папарацци өкілдері тым көп екен. Адема Сейфулла, Ревю жаңалықтары. Бейонсенің қазақстандық сән үйінен аттай қала бірнеше киім үлгілерін алғаны көпшілікті таң қалдырмай қоймады. Бұл белдемшенің жұлдызды гардеробқа қалай түскенін білгісі келетіндер де аз емес. Көпті мазалаған сауалды әнші үшін көз майын тосып, киім әзірлеген сәндердің өзіне жолдаған едік. Дәл Бейонсенікіндей белдемше. Бұл тіркесті енді кез келген сән қой қыздың аузынан естейтін боламыз. Себебі отандық сән үйінің әлемдік жұлдызға арнап тіккен бұл белдемшесі небәрі 28 мың теңге тұрады. Дегенмен әншіні бағасы мүлдем қызықтырмайтын сынды. Себебі Дилнара Хамрееваның жарты жылға жуық әзірлеген бұл киімін киіп түскен суреттерімен Бейонсе инстапарақшасын толтырды. Әшейінде фолловерлерін ілуде біреу, оның үстіне арнайы фотосессияларда жасалған кадрлармен ғана қуантып отыратын әншінің бұл әрттігі сәнгердің өзінде таң қалдырыпты. Біз әуелде сен алмадық, бірақ содан кейін солай болып шықты. Кез келген адам осы юбканы гардеробына қоса алады. Өткені қымбат емес. Біздің жұмысымыз көп болады. Мүмкін тағы Бейонсемен. Бұл белдемшені әйгілі жұлдыздың гардеробына оның стилисті Зерина Акерс қосып берген. Дилнара Хамрееваның айтуынша, стилист оның жұмыстарын ғаламтордан байқап қалып, әнші үшін арнайы лук әзірлеуді ұсыныпты. Сәнгердің жолдаған киімдерінің арасында бірнеше көйлек пен кеудешелер бар. Бейонсе қазақстандық дизайнерлерге тапсырыс беріп, киім тіктірді деген ақпарат ғаламтор арқылы таралған соң, көпшілік әншінің бөксесінің өлшемін білгісі келіп, сәнгерге сауал жолдапты. Көп адам қойды сол сұрақты, бірақ біз айта алмаймыз. Неге десеңіз, ол конфиденциальная информация. Бұл сән үйінің табалдырған отандық жұлдыздар да жиі аттайды екен. Енді дизайнер шетелдіктерге ауыз салмаққа ниетті. Оның үстіне сұраныс та күрт артқан. Адема Сейфулла, Қаниқалуов, Ревю жаңалықтары. Отандық сәнгердің белдемшесі Нью-Йорк сән апталығында да талқыланады деп сенейік. Күні кеше бастау алған фэшн-додада көктем жаз 2016 топтамалары ұсынылады. Дегенмен сән қойларды жаңа тренд емес, Кейтлин Дженнердің қай дизайнердің шоуында төбе көрсететіні қызықтырды. Fashion Week аясындағы алғашқы көрсетілімде Дженнер ханым көзге түсе қоймады. Дегенмен сәнгерлер аса қынжылмады, керісінше жұрт назары бізде болады-ау деп қуанды. Үш мамандықты бір бойына тоғыстырған актриса, жазушы және сәнгер Лорен Конрад жаңа маусымға жеңіл, нәзік матадан тігілген топтамасын ұсынды. Бұл көйлектерге болашақ қалыңдықтардың да көзі түсіп жатыр деседі. Сәнгер Макс Азрия келер көктемнің тренді қаптама киім болады деп сендірді. Сәнқойлардың назары еріксіз мына кеудешелерге ауды. Дизайнер кіндікке дейін ойық қалдырған. Енді арулар бұл кеудешені тек көйлектің сыртынан кесе болғаны. Мен матаның 10 түрін, кестенің 10 үлгісін қолдандым. Бұл спорттық, күнделікті және кешкі киім. Бір сөзбен айтқанда аралас топтама.
Нью-Йорк сән апталығында ерекше қызығушылық туғызған Pair Moss брендінің шоуы болды. Ақ, қара, сұр түсті аяқ киім, шолақ шалбар. Топтама спорт үлгіде жасалғандай әсер қалдырды. Көпшілікті таңғалдырған коллекция емес, дизайнердің қисынсызғылығы. Шоу аяқталар тұста Кэрби Джон Раймонд әжейге қарамастан сәмбеккені сахнаға итеріп шығарды. Әрине, мұндай дөрекі әрекет алдын ала жоспарланған болуы мүмкін. Дегенмен жиналған қауым біразға дейін есін жия алмай абдырап отырды. Торонто қаласында халықаралық кинофестиваль шымылдығын түрді. Қызыл кілемге шығатын құрметті қонақтар қатарында Ермек Тұрсынов та бар. Қазақстандық режиссердің жат кинокартинасы ресми түрде осы фестиваль аясында әлемге таныстырылмақ. Кинофестивальді канадалық режиссер Жан-Марк Валленің ойран картинасы ашты. Фильм режиссерімен бірге Қызыл кілемге картина актерлары Джейк Джилленхол және Наоми Уотс шықты. Олар таныстырған картина келер жылдың сәуір айында ғана үлкен экранға жол тартпақ. I felt it was a statement. Бұл салмақты фильм. Мен түсірген туындылардың ішіндегі ең тартымдысы. Ол әзірдің өзінде мойындалды. Кинофестивальді ашу мәртебесі бұйырғаны сондықтан болар. Бізге жұртты таң қалдыру үміті артылса, біз оны орындаймыз. Ойран бұл банкирдің тарихына түзілген туынды. Оның жаны жарының өліміне ауыр жаралы. Кейіпкерді күйзелістен басқа әйелмен кездейсоқ кездесу алып шығады. Фестивальдің аясында режиссер Ермек Тұрсыновтың жұмысы таныстырылады. Ашаршылық жылдарындағы шынайы оқиғаның желісімен түсірілген туынды жат картинасы Оскар сыйлығына ұсынылған болатын. Торонтодағы кино бәсеке отандық лентаға өзінше бір сынақ болғалы тұр. Серік Ноянбайұлы, Ревью жаңалықтары. Ережесі жекпе-жек спорты біздің елде соңғы жылдары қарқынды дамуда. Сәуір айында Алматы қаласында аралас жекпе-жектен өткен Кунлунг файт тұжырымы бойынша чемпион атанған Бейбіт Назаров сәл уақыттан соң жеңісін Қытай елінде қайталаған болатын. Бүгінде отандасымыз қазан айында Астанада болатын аталмыш спорт додасында чемпиондық атағын қорғамақ. Бүгінде Бейбіт барын салып уақытының басым бөлігін жаттығу залында өткізіп жатыр. Өйткені спортшы үшін Астанада өтетін жекпе-жектің орны ерекше. Кунлунг файт ережесі бойынша жаңағы әр 2 ай сайын, 3 ай сайын поясты қорғап тұру керек алтын белбеуді. Сондықтан осы үшінші қорғауым, соңғы қорғауым. Кіші Назаров аралас жекпе-жектен Кунлунг файт тұжырымы бойынша сәуір айында Алматыда өткен. Додада бразилиялық қарсыласы Робиньо Бруноны жеңіп әлем чемпионы атанған болатын. Дәл осы жеңісінен кейін Бейбіт келесі жекпе-жегін Қытай елінде өткізіп, тағы да көк туды желбіреткен еді. Қытайда қарсылас, ол Қытайдың бірінші нөмірі, Қытайдың жігіті, Юхау Тян деген жігіт. Маған дейін 17 келі өткізген, 17 жеңісі жеткен. Бірінші раундта қолына болевой ауырту приеммен жеңіске жеткен. Бейбіттің үшінші кездесудегі қарсыласы америкалық спортшы екен. Біздің боксшы әріптесінің жекпе-жектерін тек бейне таспа арқылы бақылап жүрсе керек. Америкалық жігіт, ол жігіттің видеоларын, нелерін бәрін көрдік. Қазір соған анализ жасап, соған қарсы жаттығу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Тренерлермен бірге күресіп, ұрады, болеу тартады, сондай әмбебап спортшы. Сондай-ақ 4 қазан күні Елордада өтетін дүбірлі додада Қазбек Әшімов те бақ сынамақ. Бұл спортшы Кунлунг файт тұжырымы бойынша алғашқы жекпе-жегін Алматыда сәтті аяқтаған болатын. Алайда Қазбек Қытайда өткен кездесуінде дәл осы белбеуді қарсыласына тарту еткен. Чанг Мисуан деген Қытай елінің жігітіне есе жіберіп қойғанбыз. Жаңағындай белбеуіміз қазір сол жігітте. Бұйырса Құдай қаласа сол белбеу қайтадан ортаға сарапқа салынады. Аманшылық болса жеңеміз деген ойдамыз. Бас қалада өтетін сайыста жалпы 12 жұп кездесуін өткізіп, еліміздің атынан 5 жігіт бақ сынамақ. Олай болса спортшыларымызға алдағы болатын додада жеңіс тұғырынан көрінуге тілектеспіз. Серік Қазаязбаев, Ғани Қалуов, Ревью жаңалықтары. Қыркүйектің 12-сі мен 13-ші күні оңтүстік Астанамызда спорт додасы бастау алады. Шаңғы мен трамплиннен секіру бойынша әлем кубогының FIS Гран-при кезеңі бойынша өтетін іс-шараға қазіргі таңда қызу дайындық жүріп жатыр. Ертең жалауын көтеретін аталмыш сайыстың соңғы жаттығуына Ревью бағдарламасының түсірілім тобы да барып қайтқан еді. Алматы шаһарында ұйымдастырылып жатқан бұл дода оңтүстік Корея, Жапония, Чехия, Германия және тағы басқа алпауыт елдерде осы жылы шілденің 31-нен бастау алған болатын. Әлемнің 16 елінен келген спортшылар ертеңнен бастап жарыстың келесі кезеңін біздің елде жалғастырады. Қазақстанның атынан бақ сынайтын Сабыржан аталмыш спорттың түрімен биыл 13 жыл айналысып жатыр. Ал байрақты бәсекеге деген дайындығын өзі баяндап берсін. Конкретно к этому этапу я готовился. Бұл кезеңге Еуропадан келген бетте бір айдай уақыт дайындалдым. Ең бастысы физикалық күш керек. Соңғы аптамды тек демалысқа арнадым. Себебі
себебі жарысты жеңіл өткеру үшін. Сонымен қатар психологиялық тұрғыдан көп жұмыс жасадым. Ал Словения елінен келген мына бір бойжеткеннің Қазақстанның спорт кешені көңіліне шыққансында. Маған сіздердің спорт кешендеріңіз ұнады. Бұл жерде барлығы да жаңаша әрі ауа-райы тамаша. Ал Ресей құрамасының бас бапкері біздің елде аталмыш спорттың дамуына өте қолайлы деп отыр. На трамплине мы уже здесь в Алматы 5-й раз. Біз биыл бұл трамплинге 5-ші рет келіп отырмыз. Жыл сайын желтоқсан айында осы жерде құраманың оқу жаттығуларын өткіземіз. Жел де жоқ, аяз да жоқ, ауа райы өте жақсы. Қонақтардың соңғы жаттығудағы көңіл күйі мен алған әсері осындай. Ұлттық құраманың бас жаттықтырушысы Қайрат Биекенов біздің елде трамплиннен шаңғымен секіру спортының кенже қалғанын жасырмады. Еуропада шаңғымен секіру спорты өте қарқынды дамыған. Ал біздің елде енді ғана көркейіп келе жатыр. Қазіргі таңда мынадай үлкен кешенде жастарымыз да ағылып келуде. Болашақта олардың саны артады деген үмітіміз бар. Сонымен бұл дода ерте оңтүстік астанамызды жалауын көтермек. Кубоктың ақтық сыны осы айдың 25-ші жұлдызында Австрия елінде өткізіліп жеңімпаздар анықталады. Ал біз Қазақстан намысын қорғайтын спортшыларымызға жеңіс тілейміз. Серікқаз Аязбаев, Никита Хасанов, Ревью жаңалықтары. Алматыда шаңғы мен трамплиннен секіруге қызу дайындық жүріп жатса, апта сайын ұсынатын бейнероликтер топтамасындағы кейіпкерлер өзара күш сынасып жаңа спорт түрін ойлап тапқан екен. Маңдай мен тақтайды ұру арқылы ғаламтор жұлдызына айналған жігіттің қисынсыз қылығын бірге тамашалап көрейік. Бұл жігіттің әрекетінен біреумен бәстескен-ау шамасы, одан қалса уәде берді ме деген ойға қаласың. Себебі видеодағы басты кейіпкер тайсалмастан маңдайын тақтайшаға ұрғыштап, бас сүйегінің қаншалықты мықты екенін дәлелдемек болды ма, кім білсін. Алайда қанша тырысқанымен алып денелі жігіттің бұл әрекетінен еш нәтиже шықпады. Қисынсыз қылық қабырған адамға қарағанда мына жануардың ақылы артық па деген ой бірден санаңызға оралады. Таяқты шыр айналдырған аюдың өнеріне бүгінде ғаламтор тұтынушылары таңғалуда. Ал мына бейнероликте кейіпкердің түргелбеті анық көрінбесе де, өнеріне қарап баскетбол спортының шебер екеніне сенбеу мүмкін емес. Ғаламторда көп қаралған келесі роликтегі жігіттің де өнеріне ерекше баға беруге болады. Сондай-ақ мотоцикл көлігінің құлағында қаншалықты ойнасаңыз да, мына екі адамның қылығын қайталамағаныңыз жөн болар. Мына жұптың алғашқыда биі жақсы басталған еді, алайда жігіт бар өнерін ортаға салғаны сол еді, соңы бикештің таяқ жеуімен тынды. Ал келесі видеода сән сахнасында келе жатқан сылқымның жүрісі сәтсіздікпен аяқталды, десек те сұлуын еш саспастан қол бұлғап кете барды. Серікқаз Аязбаев, Ревью жаңалықтары. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.